аралдық полициялер бүлдіршінді қабаған иттен құтқарды оқиға 14-ші наурыз күні болған полицияның кезекші бөліміне жеті жасар баланы иттің қауып алғаны жөнінде хабарлама түскен оқиға орнына жедел жеткен полиция аға лейтенанты алтынтас нұрпейісов пен аға сержант нұркен Ермағанбетов алабай тұқымда иттің адамдарға шабуыл жасап жарақат алған жасөспірімді ауруханаға жеткізу үшін шақырылған жедел жәрдем қызметкерлерінің үйден шықалмай тұрғандығын көрген тәртіп сақшылары қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында итке қарсы табельдік қаруды қолдануға мәжбүр болып итті атып тастаған қазіргі уақытта иттің есі анықталуда ал жарақат алған жасөспірім ауруханаға жатқызылды мамандар оның денсаулығына ешқандай қауіп төніп тұрған жоқ дейді